Мемлекеттік рәміздердің қабылданғанына 27 жыл толуына орай ұйымдастырған іс-шара республика даңғылының бойымен жүріп өткен шеруден бастау алды. Арнайы шерумен жергілікті колледж студенттері жүріп өтті. Осылайша мемлекеттік рәміздер мерекесіне қатысушылар шаһарымыздың маңызды орындарының бірі саналатын Тутұғыр алаңына дейін жүріп келді. Салтанатты жиын әдеттегідей көкке желбіреген көк туымызға құрмет көрсете отырып ұлттық әнұранымызды шырқаумен басталды. Егеменді еліміздің нышандары саналатын қасиетті рәміздеріміз ұлықталған шара жалғасында сөз алған қала әкімі Еркебұлан Баяхметов мемлекеттік символдарымыздың маңыздылығын ескере келе ізгі тілектерін жолдады. Рәмізде біздің ең басты мемлекет құндылықтарымыз ту мен еркінға, егемендік және тәуелсіздік идеяларының нақты заттық белгілері аңыран осы ізгі ұғымдардың бірден бірі рухани жаршысы. Осылайша біз жер шарында Қазақстан Республикасы атты егеменді мемлекеттік бар екенін және ол ғасырлар бойы азаттығының қастерлеп рухының биік ұстап өтендегі тағы бір мәрте дәлелдедік. Содан кейін арнайы жиын барысы өз қатарларынан үздік шыққан қызметкерлерді марапаттау рәсіміне ұласты. Онда Қазақстан Республикасының мемлекеттік рәміздер күніне орай өзіне жүктелген міндеттерді абыроймен атқарып кәсіби біліктіліктері үшін жергілікті әкімдіктің бірқатар бөлім мамандары және мемлекеттік ұйымдардың үздіктері қошеметке бөленді. Мәдени іс-шара жалғасында талантты жастарымыздың өнерлері ұсынылып тұрғындарымыздың қошеметіне бөленді. Осылайша степногорлықтар ел абыройын асқақтататын рәміздердің төл мерекесін кең ауқымда атап өтті.